Семей қаласында Абай облысының мәдениет тілдерді дамыту және архив басқармасы, республикалық қоғамдық бірлестік вокалистер одағының ұйымдастыруымен әнші, Қазақстан Республикасының халық әртісі Бекен Жылыспаевтың 100 жылдығына арналған республикалық вокалистер байқауы өткізіліп жатыр. Енді бүгін мынау қазір бірер минуттан кейін үлкен іс-шара бастамасын алайын деп тұр. Бұл іс-шара осы Абай облысының бұрынғы Семей облысының, Семей өңірінің тумасы, белгілі әнші, халық әртісі, профессор Бекен Жылыспаевтың 100 жылдығына арналып отыр. Сол кісінің есімімен аталып өтейін деп отқан республикалық вокалистер байқауы. Бұны енді біз вокалистер одағы болып Абай облысының әкіміне хат жазған болатынбыз. Осы өңірде осындай мәдени іс-шаралардың бірі ретінде вокалистердің конкурсын өткізсек деп осы шараны қолдап әкімшілік қаражатын бөліп осындай іс-шараны жасайын деп жасап жатыр соңғы кезеңі болады конкурсын. Енді жюри мүшелерін айтатын болсақ, ол Бекен Бекеншин өзінің оқушыларының оқушылары болып кеткен кісілер болып, мынау жаңағы Нұржамал Перенбекқызы Бекен Бекеншин өзінде оқыған, Талғат Маратұлы Бекен Бекеншин оқушысының бірі, атақты біздің аға буын әншіміз Шахмардан Абиловтың шәкірті, Танагүл Қайкенқызы осы Семейден шыққан тоже әншілердің бірі, қазір мұғалім Роза Адыкенқызынан дәріс алған Бекен Бекеншин алғашқы оқушыларын бірі, халық әртісі Ғафиз Есимовтың оқушысы болып келеді ол кісі. Бекен Жылыспаев Қазақстанның халық әртісі, әнші, педагог ұстаз, профессор, Абай облысының тумасы. Ол қазақ халық әндерін орыс классиктері мен шетел композиторларының ән романстарын шебер орындаушылардың бірегейі. Танымал әнші Ленин орденімен, сондай-ақ еңбек даңқы, құрмет белгісі ордендерімен марапатталған. Байқауға еліміздің әрбір өңірінен 18 бен 35 жас аралығындағы 50-ден астам қатысушы өтінім беріп, олардың 22-сі іріктеу кезеңінен өткен. Сәлеметсіз бе, менің атым Кабитова Ақнұр. Мен Астана қаласынан келдім. Негізі Семей қаласының тумасымын. Бүгінгі міне Бекен Жылыспаевтың 100 жылдық мерейтойына арналған конкурс байқауы, республикалық байқау өтіп жатыр. Сондықтан барлық қатысушыларға шын жүректен жеңіс тілеймін. Барлығы да дайындалып келіп жатыр. Сондықтан өзіме де және басқа қатысушыларға да жеңіс тілегім келеді. Еліміздің әрбір түкпірінен жиналған күміс көмей жез таңдай әншілерін бір жерге ығыстырған бұл байқаудың соңғы кезеңі 13-ші қазан күні өтіп, жеңімпаздар байқау соңында анықталатын болады. Сондай-ақ сайыстан сүрінбей өткен ерекше дауыс иелеріне Дауыл Хайруллин атындағы арнайы жүлде табысталмақ. Темірлан Ырысбек, Марат Сағымбаев, Арлан Исаков, ТВК, Алтарнасы.